Интернет желесіне тараған тасмадан тығында тұрған ұналардың қатарында таксидің қимылын байқауға болады. Қоқыстан әле оң тарапқа бұрылып, қату ұлдамдықта жолдан шығып кетті. Ұнаның ішіндегі айдаушы қачып кеткенге әрекет қылған. Менің көз алдымда таксист Мексикадан келген туристерді аралап кетті. Алар футбол гиермандары екені гиімдерінен байқалып тұрды. Уна тығыны болып тұрған. Машина қату ұлдамдықта жолдан шығып кетті. Қыздар ұйлап қиқырықтар шықты. Айдаушыны көчедегі елдер қармашты. Мен тез жардам шақырдым. Негізінен 8 адам жеңіл жарат алышқан. Алардың екі Мексиканың жарандары болған. Дәрігерлер жауырқағандардың бүрі орто, қалғандары тұрықты ауалда екенін қарлашқан. Қылмышқа шекті террорист қатары да тергелді. Чыңғыздың үйінде тінту ұшырында экстремистік бұйым шыққан емес. Қанынанда спиртта табылған жоқ. Сұрақ ұшырында 20 сааттан ашық ұқтавай іштегенін, рульда көзі илініп кеткенін айтқан. Өзім білмем, тормозды бастым деп ойлағам. Секундқа есімді жоғалтып жібердім. Қорқып кетіп, ұнадан қашып шықтым. Елдер мені өлтіріп қояды дедім. Ақырғы қардарыма 100 метрде қалған. Аны таштап, ұқтайын деген. Күтілбеген оқия болып кетті. Өкініп жатам. Документтері де тура болған. Москвадағы қырғыз өкілшілігіндегілер сотқа мінездеме даярташты. Анда Чыңғыздың спортменен машығып, былтыр Сочиде өткен панкратион бойынша дүйнө чемпионатында қолы ұтқаны белгіленген. Қармалған жаранға Москвадағы қырғыз өкілшілігі ұқықтық жардам береді. Біздің деген жаранға, біздің деген консулдық тарауынан тиешелі ұқық қорғо жардам көрсетіледі. Анан айтарым, ушул окуяда ешкандай саясат жок да. Бул деген жанагы кылмыш кодексинин эмесине тиешелүү ошол өзүнүн беренерине ылайыктуу ошол эмесин болот да мындай айтканда. Унун жаным мен. Не кылды колуңу? Бұл Чыңғыздың кичүү қызы Ширин. Бир жашта ағасы Алмаздың қолында, Бишкек четіндегі Мурас ордо қонышында жашайды. Үштегі ұлу қызы Таянесінің қолында Джалаватта. Чыңғыз 5-1 туғандың екіншісі, үшеуі Москвада іштешеді. Өздері Ақсы районының Қоштөбе айылынан болышады. 2003 жылы үй бүлесіменен Бишкекке көчіп келішкен. Алғаш ағайыны Дордойда жүк түшіріп іштеп жүріп, Москваға кеткен. Кафеде ашпозшы болып іштеп жүріп, жақында әле такси қызматына кірген. Бір ай болған үлкен такси ол іштегендеші. Іштеп ана шу, келін бала чалып, не қылып, алла апа, бұл Чыңғыз үйге екі күннен бері келбей атады деп. Екі күннен бері келбей атады, ұқтау атады, мен қызалат болатам деп. Ана апам бияқтан Чыңғызға чалды. Такси паксинг жиыштыр, ұлда өзің жұмышың әлі іште деп. Сен мақыл апа, мен жақшы әлем, мен ұқтау әлі іште атам, бар әлі жақшы дей берген. Амир мало шо өтпейлі бір, какой-то бір, екі күн өтпейлі шо сұлчы олатпайым. Чыңғыз насия алып үй салған, 150 мың сомын төліп өтіп, балдарын туғандарына қалтырып, жуайы өк өттен, бүйінің құрылышына ақша топтып жатқан дейді. Алеми Чыңғызға жол ережесін бұзғандығы үчін қылмыш іші қозғолды. Қылмыш беренесінде 3 жылға чейін әркінен ажыратылышы мүмкін. Айнура Исмаилова, Елдар Бектемеров, Апрель телеканалы.